Келесі тақырыбыз бұл демекология, популяциялар экологиясы. Дәрісте қарасатын жоспар бойынша популяция түсінігі, популяцияның динамикалық және статистикалық көрсеткіштері және үшінші популяцияның кеңістікте орналасу типтері. Келесі популяция санының экспоненциалды және логистикалық өсімі және бесінші бұл өмір үшін күрес стратегиялары. Бүгінгі дәрісте негізгі қарастырылатын жаңа ұғымдар бұл демекология, эр және к стратегиялары, экспоненциалды өсім және логистикалық өсім. Жалпы популяция дегеніміз не? Популяция деп отырғанымыз бір түрге жататын, жекелеген генетикалық жүйе құрайтын, бірыңғай абиотикалық факторлары бар кеңістікте тіршілік ете алатын даралар жиынтығын популяция деп атаймыз. Мысалы, яғни, мысал қалатын болса, қорқау қасқырлар популяциясы, немесе түлкілер популяциясы деп осылай популяцияларға бөлеміз. Популяцияның динамикалық көрсеткіштерін қарайтын болсақ, популяцияның динамикалық көрсеткіштеріне туылу, өлу және өсім темпі жатады. Туылу, өлім, өсім темпі. Туылу көрсеткіші дегеніміз не? Туылу көрсеткіші дегеніміз, яғни әр популяцияда, жаңа қасқырлар популяциясы болсын, түлкілер популяциясы болсын, жан-жануарлар популяциясында көбею нәтижесінде белгілі бір уақыт аралығында жаңадан дүниеге келген даралар санын, яғни туылу көрсеткішіне жатқызамыз. Ал енді өлім көрсеткіші дегеніміз не? Өлім көрсеткіші дегеніміз белгілі бір уақыт аралығында популяция ішінде өлген даралар санын, яғни жағы өлім көрсеткіші деп аталады популяцияда. Өсім темпі деп отырғанымыз уақыт бірлігіне шаққандағы популяция дараларының орташа өсімі. Яғни 50 жылда осы популяция саны 17%-ға дейін өсіп отырады. Популяцияның статистикалық көрсеткіштеріне популяция саны жатады, популяция тығыздығы, популяция құрылымының көрсеткіштері. Популяция саны дегеніміз не? Берілген территориядағы немесе көлемдегі даралардың жалпы саны. Мысалға алатын болсақ, Семей орманында, резерватында 458 дана тиімдер мекен ететін болса, бұл көрсеткіш тұрақты емес. Яғни оның өзгеруіне келесілер әсер етуі мүмкін. Көбею, өлу, немесе миграция, яғни басқа жерге орын ауыстыру мүмкін тиімдер. Яғни бұны біз популяция саны деп атаймыз. Популяция тығыздығы. Популяция алған кеңістіктегі аудан немесе көлем бірлігіне шаққандағы даралардың орташа саны. Мысалы, 1 метр куб суда 5 миллион хлорелла даралары кездесеттесек, оптималды тығыздық популяцияның территорияны тиімді пайдаланумен қатар, популяция ішілік функцияларын жүзеге асыруы кезіндегі жағымды көрсеткіш. Енді жалпы осы популяция құрылымының көрсеткіштеріне тоқталатын болсақ, бұл жыныстық, жастық, мөлшерлік және этологиялық деп төрт топқа бөлеміз. Популяцияның кеңістікте орналасуы, популяцияның кеңістік құрылымы уақыт бірлігінде келесі факторлар әсерінен өзгеріске ұшырап отырады. Маусымдық өзгерістер, даралар саны, популяция және тағы басқа. Маусымдық өзгерістер деп отырғанымыз, яғни мысалы қыс айлары болатын болса, көктем айлары болатын болса, яғни даралар санының азаюы, немесе жаңағы популяцияның өзінің жасына келіп, үлкейген жасы, немесе жаңағы жастайынан әртүрлі жағдайға ұшырауы мүмкін популяция кеңістікте орналасуында. Популяцияның кеңістікте таралуы бір қалыпты, диффузиалды және конгрециалды деп үш топқа бөлеміз. Бұл таралым даралар бір қалыпты деп отырғанымыз таралым даралары арасындағы қатты бәсекелестік кезінде байқалады. Екі дара бір-бірімен кездесу жиілігі өте төмен болады. Одан кейін диффузиянды, яғни даралар бір текті ортада шашырап орналасады, орман жамылғысында тіршілік ететін бүйелер, май қоңызы және тағы басқа тән.
Және де үшінші бұл конгрецианды. Конгрециан деп отырған су және құрлық ауа экожүйелеріне тән кең тараған орналасу түрі құстар тобыры, балықтар, қасқырлар тобы. Осылардың барлығын конгрецианды популяциялар деп атаймыз. Келесі логистикалық өсім. Логистикалық өсімге осы популяция санының өсуінің темпі жатады. Популяция алғашқысында бая өседі, кейін өсуін жылдамдатады. Бұндай даму кезінде даралар санының артуына бөгет болатын орта факторлары популяцияны тұрақтандырады. Барлық тірі ағзалар осы типпен өсетіндігі айқындалған. Енді өмір үшін күрес стратегиялары, өзінің атынан айтылып тұр. Берілген популяцияның өсуі, дамуы, жалпы ортақ сипаттамасын экологиялық стратегия деп атаймыз. Оның құрамына, яғни даралардың өсу темпі, жыныстық жетілуі, өнімділігі және тағы басқалары келеді. Экологиялық стратегия көптеген факторларға тәуелді болып келеді. Жаңа R стратегиясы дедік, яғни популяцияларда даралардың жылдам көбейіп, жоғары өнімділік ұрпақтардың қысқа мерзімінде тез алмасуы кең таралуы мүмкін. Мұндай популяциялар бәсекеге төзімсіз болып келеді, олардың өсу көбею жылдамдығы тығыздыққа еш тәуелсіз болып келеді, даралардың пішіні өте ұзақ болып келеді, және өмір жастары қысқа болып келеді. Бұл жаңағы ER стратегия популяциясына даралардың жылдам көбеюі стратегиясына жатады. Баяу көбею келесі К стратегиясы деп атаймыз. Бұл бәсекеге қабілетті даралардан тұратын және баяу көбейетін популяциялар. Жаңағы алдымыздағы тез көбейетін популяциялар болатынмызда, мынау екінші бұл баяу көбейетін популяциялар. Яғни баяу көбейетін популяциялар көбею жылдамдығы оның тығыздығына тәуелді болады. Мұндай популяциялар кеңістікте баяу тарап, тұрғылықты мекен таңдауға тырысады. Пішіндері әлдеқайда үлкен және өмір жасы ұзақ болып келеді. Жалпы осы қорытынды бөлімге тоқталатын болсақ, биосфера эволюциясы барысында популяциялық деңгейлердің алар орны өте маңызды. Генетикалық ақпараттың толыққанды алмасуы тек осы популяциялық деңгейден бастама алады. Популяция болмаса, яғни биосферада бейалуандықта болмас еді.